Иә, бірлік болса, ынтымақтастық болатын белгілі. Бүгін біз астаналық тұрғындардан дінаралық достықтың қаншалықты маңызды екенін білетін боламыз. Кеттік. Дінаралық достық не екенін білесіз ба? Қаншалықты біздің өмірімізге ол маңызды? Жалпы әр адамның өмірінде дін дейтін өзіндік рөлін алады. Және де, мысалы, біздер, біз исламға сенеміз, басқа халықтар, басқа дінге сену мүмкін. Және де, егер де дін арасында дос болса, онда халықтар арасында да достық болады, бірлік болады. Мысалы, көп кейбір елдерде бар, дін үшін бір қақтығыстар болуы мүмкін. Сондықтан да мен ойлаймын, ол рөлі өте үлкен. Дін аралық достық халықтар арасында ынтымақтастық тудыруға қаншалықты рөл ойнайды? Барлық діндер тату болу керек. Енді біздің елімізде бірнеше халықтар бар ғой. Олардың мүддесін қорғау керек. Аха, бар жан-жақты бейбітшілік болсын иншалла. Менің ойымша, енді кез келген дінді нацияны сыйлау керек және оған дұрыс қатынаста болу керек. Бірақ истина біреу, ол ислам діні, сондықтан мен сыйлаймын христиан діні қалған да діндерді. Бірақ қанша дегенмен адамды дұрыс жолға шақыру ол біздің парызымыз. Дінаралық татулық деген енді қазіргі кезде ең өзекті мәселенің бірі ғой. Діни араздықтар болып жатыр, түрлі арандатушылықтар болады дінге қатысты. Өзі Абайдың өзі айтып кетті ғой, сылдырап өңкей келісім деп. Сондықтан қазақстан үшін ол дін проблема болмау керек деп ойлаймын, өйткені біздің халықтың өзі сондай ғой, толерантты, жаңағы дінге деген. Дін өзі мемлекеттен бөлек, мысалы зайырлы мемлекет, зайырлы қоғам, азаматтық қоғам болғаннан кейін ол діни татулық деген өзі бола береді деп ойлаймын. Бұл өмірде өте қажет, мынау жастарға да қажет. Ынтымақ, береке, бірлік деген өте жақсы нәрсе ғой. Ынтымақ, бірлік, осы туысқандық, ықылас, бірлік деген осы елді ұстайтын нәрсе. Туымыз бірге болып, бір елде тұрып, бір елде тұрғаннан кейін бір біріміздің дінімізді түсініп, бір бірімізге деген ықылас, мейіріміз, мынау дін арқылы достыққа, бақытқа, бәріне жетуге болады деп мен ойлаймын. Ел жұртымыз, халқымыз аман болсын. Қазақ елі аман болсын, жарығым. Рахмет өзіңе де. Басқа дін өкілдері разница жоқ қой, бәрі бір аспан астында жүрміз ғой. Менің ойымша өте маңызды. Достық болу керек бір бірі. Әйтпесе әртүрлі ағымды адамдар ұстап кетті, өздері білмейді қайсы қандай ағымда жүрген. Ал бейбітшілік болу керек қой, бәрі ынтымақтастық, достық, сыйластық болу керек. Әркім өзінің енді құқығы ғой, қандай дін ұстанам десе де. Бірақ ол өте маңызды. Сонда ғана тыныштық болады ғой жер жүзінде. Басқа дін өкілдерімен, олардың дін өкілдері болса, мысалы олардыңкі не десек болады екен. Олардың өздерінің Аллах бар, өздері сыйынады соған. Ешқандай не қарсылығы жоқ.